Ассалаумалейкум, менің оқырмандарым. Бүгін сіздер үшін хит орамал тоқудың ең оңай жолын көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Мен міне орамалға осындай жіпті қолдандым. Ярнард деген фирманың Рапидо деген жібі. Және де міне осындай крючок қолдандым. Менің крючогымда неше миллиметр екен жазылмаған, бірақ примерно 2 миллиметрлік крючокты қолдансаңыздар болады. Қазір біз 6 сақина жасайтын боламыз. Үшіншісі 4, 5, 6. Және де соңымен қосып, столбик без накидамен қосамыз да дөңгелек жасаймыз. Және 3 сақина жоғарыға 3 сақина жасаймыз да. Қазір 2 баған жасаймыз. 2 сақина жасаймыз. Тағы 2 баған жасаймыз. 3 баған жасаймыз. Тағы 2 сақина жасаймыз да. Тағы 3 баған жасаймыз. Міне осындай болып шығады. Енді жоғары қарай 4 сақина тоқимыз да жібімізді айналдырамыз. Міне осыны бағандардың арасына 2 баған, 2 сақина, 2 баған және де 4 сақина тоқимыз. Осы жер біздің орамалымыз біткенше қайталана береді, достар. Енді келесі міне арасына тағы да тап осындай қылып 2 баған, 2 сақина, 2 баған тоқимыз. Және барлық төртеу бұл біздің орамалымыздың шеті. Ешқандай өзгеріс болмайды, осындай болып, соңына дейін осындай болып кетеді. Мен осы жер тоқылуын қайта-қайта көрсете бермеймін. Өткізіп кетеміз, ол себепті анықтап қарап алыңыздар. 2 баған, 2 сақина, тағы 2 баған. 4 сақина тоқимыз да айналдырамыз. Енді айналдырдық. Жаңағыда айтқанымдай 2 баған, 2 сақина және де тағы 4 сақина. Осы қайталана береді, достар. Енді қазір 4 сақина тоқимыз. Ортасына столбик без накидамен қосамыз. Тағы 5 сақина тоқимыз да. Онда столбик без накидамен қосамыз. 4 сақина тоқимыз да. Не, орамалымыздың шеті ешқандай өзгеріссіз осылай тоқыла береді. 2 баған, 2 сақина, 2 баған. Енді 4 сақина тоқимыз да айналдырамыз. 2 баған, 2 сақина, 2 баған, сосын 4 сақина тоқимыз. Енді столбик без накида тоқимыз да біз 6 сақина тоқимыз. Не, ортасында тоқылған жаңағы узорды біз пико деп айтаймыз. Узор пико, оны қалдырып кетеміз да келесі жолға столбик без накидамен қосамыз. Ортасында узорға тиіспейміз. Мына жерді өздеріңіз тоқи бересіздер уже. Енді міне 4 сақина тоқылды, столбик без накидамен қостық. 1 сақина тоқимыз да. Қазір баған тоқимыз. 5 сақина тоқимыз да. Узор пико жасаймыз. Яғни 5 сақинаны осы жерге столбик без накидамен баған ішіне қосамыз. Осындай 5 баған жасаймыз.
бір баған жасаймыз да 5 сақина жасаймыз да. Міне осының ішіне, бағанның ішіне столбик без накидамен қосамыз. Барлығы бізде 5 болу керек. Бұл әдісті узор пико деп аталады, достар. Мен сіздерге узор пико жасаймыз деп айтатын боламын. Міне осындай 5 жасайтын боламыз. Міне соңғысы, 5-шісі узор пико жасаймыз. Баған жасап. Сосын бір сақина тоқимыз да. Столбик без накидамен қосамыз. Енді айналдырып тоқыдым уже. Енді 4 сақина тоқып, столбик без накидамен қосамыз да. 5 сақина тоқимыз да, оны да столбик без накидамен осы жерге тоқимыз. Біз пико әдісін жасайтын боламыз. Узор пиконы жасайтын боламыз. Келесі міне ортасына столбик без накида тоқимыз да. Бұл жерге де узор пико жасаймыз. 5 сақина тоқимыз да, осының ішіне столбик без накидамен қайтадан қосамыз. Тағы 5 сақина тоқимыз. Келесі осы жолға столбик без накидамен қосамыз да, тағы 5 сақина жасаймыз да, узор пико жасаймыз. Төрт сақина жасап, шетін қайталап жасай беретін боламыз. Міне айналдырып тоқыдым уже шетін. 4 сақина столбик без накида жасаймыз да. Енді 5 сақина тоқимыз. Келесі міне узор пикодан айналып кетеміз. Келесісіне узор пикоға тоқымай, келесіне тоқисыз да. Столбик без накидамен қосамыз. 4 сақина істейміз да. Міне ортасындағы узор пикоға столбик без накидамен қосамыз. Келесі шетіне тоқитын боламыз. Тағы да 4 сақинамен столбик без накидамен қосамыз. Тағы 5 сақина жасаймыз да. Келесі жолдағы міне осы шетке столбик без накидамен қосамыз. Шеті әдеттегідей осылай қайталана береді. Міне 4 сақина тоқыдым, столбик без накидамен қостым. Енді бір сақина жасаймын да. Біз жаңа 5 пико әдісімен жасадық қой, пико узормен. Тап солай осылай жер қайталанып кетеді. Енді бізде орамалымыз үлкейіп жатыр. Жаңа астында біреуі шықты ма, енді біз екі узор шығаратын боламыз. Бір баған жасаймыз, 5 сақина жасаймыз да, сол баған ішіне столбик без накидамен қосатын боламыз. Яғни бізде узор пико шығады, яғни. Бір сақина тоқимыз да. Келесі міне осы шетке столбик без накидамен қосамыз. 4 сақина тоқимыз. Ортасына міне столбик без накидамен қосамыз да, бір сақина тоқимыз да. Міне пико әдісін жасайтын боламыз бағандармен. Осының 5 жасайтын боласыздар.
бір сақина тоқимыз да келесі жерге столбик без накидамен қосамыз. 4 сақинамен шеттерін қайталап тоқи бересіздер. Енді міне шетін тоқыдым. 4 сақина тоқимыз. Столбик без накидамен қосамыз. 5 сақина жасаймыз да осы жерге узор пико жасаймыз. 5 сақина тоқимыз. Негізі жетпей жатса 6 сақина тоқсаңыз да болады. Ортасына міне столбик без накидамен тоқимыз да пико әдісін жасайтын боламыз. 6 сақина тоқимыз. Ортасына міне осы жерге столбик без накидамен тоқимыз да тағы 5 сақина тоқып пико әдісін тоқитын боламыз. Алдында жасаған сияқты 6 сақина тоқимыз да ортасындағы үшіншісіне барамыз да, үшінші бағанындағы барамыз да ол жерге міне пико әдісін жасайтын боламыз. Міне бізде узорымыз осындай болып жатыр. Шетін тоқыдым. Енді қазір 5 сақина тоқимыз. Ортасында пико әдісіне кейінгі жолға столбик без накидамен қосамыз. Енді 4 сақина тоқимыз. Ортасындағы пико әдісіне столбик без накидамен тоқимыз. Тағы 4 сақина тоқимыз да келесі жолға столбик без накидамен тоқимыз. Тағы 5 сақина тоқимыз да ортасында пико әдісіне тиіспейміз да келесі жолға столбик без накидамен қосамыз. 4 сақина тоқимыз да столбик без накида жасаймыз. 4 сақина тоқимыз. Столбик без накида 6 сақина тоқимыз да келесі жолға ортасын тастап кетеміз да столбик без накида тоқимыз. Шеті қайталанады. 4 сақина, 2 баған, 2 сақина, 2 баған. Өздеріңіз білетіндей міне енді өздеріңіз білетіндей 1 сақина тоқимыз да 5 баған жасаймыз пико әдісімен.